Жүргізушілерге киім ұсынған костюмный мир әйелдер киімдерінің салоны. Армысыздар, эфирде ой толғау ақпараттық бағдарламасы, студияда Арнагүл Исабекова. Бүгінгі хабарымызда Ақкөл ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы туралы айтатын боламыз. Алдымен қысқаша ақпаратқа көз жүгіртсек. Ақкөл ауданы 1939 жылы құрылды. Әкімшілік орталығы Ақкөл ауданынан облыс орталығына дейін 120 шақырым жерде. Жер аумағы 8,1 шаршы метр. Елді мекендер саны 23, халық саны 120 мың. Абзал Әбілхақұлы Балтабаев 1974 жылы 6 маусымда Павлодар облысы Екібастұз ауданы Өлемті совхозында дүниеге келген. 1998 жылы Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетіне дене шынықтыру мамандығы бойынша және 2000 жылы Қазақ құқықтану және халықаралық қатынастар институтын құқықтану мамандығы бойынша аяқтады. Еңбек жолын 1995 жылы Павлодар облысының жекешелендіру бойынша мемлекеттік комитетінің маманы болып бастады. Павлодар облысы әкімінің бас инспекторы, Тереңкөл ауданы әкімінің орынбасары болды. 2019 жылдан бастап Аққулы ауданының әкімі. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін студияға қонаққа Аққулы ауданының әкімі Абзал Әбілхақұлы Балғабаев келіп отыр. Алдағы уақытта атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталатын боламыз. Қош келдіңіз. Сау. Жалпы бірінші сұрақ, 2021 жылы Ақкөл ауданының бюджеті қанша болды? Біздің ауданның жалпы бюджеті 5 миллиардтан астам. Енді оның жарты бөлігі біздің облыстық деңгейден бөлінетін қаражат бар. Республикалықтан не бюджеттен трансферттер келетін қаражаттарымыз бар. Енді оның басым бөлігі әлеуметтік сала жағына. Білім саласында әлеуметтік мәдениет осындай бюджетіміз бар. Нақты айтатын болсақ, 5 миллиард 200 миллион теңге құрайды бюджетіміздің несі. Көлемі. 2021 жылға бөлінген, иә. Ең басты мәселелердің бірі жаңағы тұрғын үй мәселесі болып келеді. Жалпы бұл мәселе сіздердің аудандарыңызда қалай шешілуде? Тұрғын үй мәселесі енді өткен жылы өздеріңіз білесіздер ғой, көші-қон бағдарламасы, еңбек бағдарламасы аясында бізде жақсы үйлер салынды. 8-2 пәтерлік үй. Осы жылы жаңа бағдарлама келді, нұрлы жол, нұрлы жер бағдарламасы аясында 4-2 пәтерлік үйді салдық. Содан кейін одан басқа 12 пәтер сатып алуға жоспарлап отырмыз. Соның аясында енді біз жыл сайын 20-дан астам пәтерді сатып алып, бағанаға айтып кеткендей салып, сосын біздің кезекте тұрған жерлестерімізге пәтерлерді ұсынып отырмыз. Бүгінгі таңда. Содан кейін одан басқа жеке тұрғындарымыз өздерде бүгін осы жыл, өткен жылдан бастап осы жылда жақсы елдеріне келіп, үйлерін салып, екі қабатты үйлер салынып жатыр. Сондықтан үй құрылысы бар, бірақ та кезекте бізде енді 200-ден астам тұрғындарымыз кезегімізде тұр. Ендігі жылға жобалық сметалық құжаттама 24 пәтерлік үйге жобалық құжаттама дайындап қойдық. Енді облыстық деңгейге бюджеттік өтінімді бердік. Қолдаса ендігі жылы біз ойлаймыз, ауданымызда 24 пәтерлік үй болады деп. Ол жұмыс жасалып жатыр. Жалпы ауданда сонда құрылыс қарқыны нашар емес. Жалпы мәселе шешіліп келе жатыр деп айтуға болады. Мәселе шешіліп жатыр. Қазір енді одан басқа мемлекеттік бағдарламалар бар. Анау дипломмен ауылға бізде жас мамандар келеді ғой. Сол кісілерге де біз несие береміз. Сол қаражат талады да, содан кейін сол біздің жас мамандарымыз пәтер алып жатыр. Сондықтан осындай жұмыс атқарылып жатыр ауданда. Жалпы жас мамандар туралы сөз қозғадыңыз. Соған толық тоқталып кетсеңіз, қаншалықты көп шақыртылуда жас мамандар, көбіне қандай салаларға? Көбінесе енді қазір осы кезең бізге белгіледі ғой, мынау медицина саласында бізге қызметкерлер керек, сосын ұстаздар келіп жатыр. Енді осы 21 жылы енді 10 айы ғой, қазір қазан айына дейін, қазір статистикаға жүгінсек, бізге ауданға 30-дан астам жас мамандар келді. Сосын оларға көтерме ақы төлеп жатырмыз. Сосын жаңа айтып кеткендей, пәтер мәселесі шешіліп, енді жұмыс орындарына орналасып, енді бүгінгі таңда
Мен ойлайм, жұмыс жасап жатыр, ешқандай реніштері жоқ, бары жақсы. Жалпы қандай да бір сала бойынша кадр тапшылығы бар ма? Кадр тапшылығы енді жоқ деп айта алмаймыз, бірақ та енді жылдан жылға сайын білім беру саласында бізде мамандар керек. Оларды біз қабылдап жатырмыз, жаңағы айтып кеткендей бағдарлама аясында, сосын медицина саласында. Ол кісілермен енді жылда жұмыс жасаймыз, өздеріміздің енді сіздер білетін шығарсыздар, аудан әкімінің гранты бар. Біз енді грант бөлемізде, біздің өзіміздің жас түлегімізді медицина саласы болсын, білім саласына болсын, жоғары оқу білім орнына түсетте, содан кейін соны 3-4 жылдан кейін бітіріп бергеннен кейін бізге қайтып береді. Сондай недеріміз бар, мемлекеттік ол қолдау ғой мемлекеттің тарапынан. Сондықтан осындай жұмыстар атқарылып жатырмыз. Жұмыс, күнделікті жұмыс жасалып жатыр осы бағытта. Жалпы кез келген азамат үшін жалақы өте маңызды. Сондықтан аудандағы орташа жалақы мөлшері қандай? Жалпы келген жас мамандарға қандай жалақы ұсынасыздар? Енді қазір жалақы жаман емес деп айтуға болады. Енді қазір ауыл шаруашылық саласы дамып келе жатыр. Мамандарды біз енді өзімізде агроколледжіміз бар. Сонда қазір мамандарымызды, жас мамандарды дайындап жатырмыз 6 бағыт бойынша. Содан кейін енді статистикаға жүгінеміз ғой. Біз статистикаға жүгінсек, 180 мың теңге жалақы орташа осылай қарасақ, статистикаға жүгінсек. Енді жалақы жақсы, жұмыс істеймін деген адамға орындар бар. Онымен енді біз қазір күнделікті осы мәселемен айналысып жатырмыз. Жұмыссыз жүргендерге қайта оқытып, мамандық алдырып, содан кейін мемлекет тарапынан қазір бағанаға айтып кеткендей мемлекеттік бағдарламалар бар. Несиелер беріледі, сосын жыл сайын гранттар беріліп жатырмыз. 505 мың теңге көлемінде ол қайтарылмайтын грант. Сондықтан ол деген мен ойлаймын, бір кәсіп ашуға, бір кәсіптің бастамасына ол жақсы бір қолдау деп. Сондықтан осындай жұмыстар атқарылып жатыр. 180 мың теңге деп айтып өттіңіз, бұл жалпы аудан үшін жаман емес әрине деп айтуға болады. Әлеуметтік нысандарға тоқталсақ, ауданда жалпы қандай әлеуметтік нысандар бар? Енді ең көбі бізде әлеуметтік нысандарды алсақ, ол білім саласында 23 мектебіміз бар, содан кейін мәдениет саласының ғимараттары бар 20-дан астам. Сосын әлеуметтік сала деп айтсақ, енді спорт кешендері бар. Аудан орталығында үлкен өзіміздің спортпен айналысуға бір фолгымыз бар. Халық жұмыс жасайды, сосын жастарымызға дюсша деп айтамыз, дюк деп. Соларға барып, сонымен спортпен қамтамасыз етіп жатырмыз жастарды. Осы жылы өзіміздің ауданның бюджетінен қаражат бөлдікте 2 шағын футбол алаңын салдық. Біреуі қазір Жамбыл ауылында, көптен бері халқымыз сұрап жүрген, бізге осындай бір спорт ғимаратын салып беріңіздер деп. Соны енді ескеріп бюджеттен қаражат бердік те, содан кейін Мерғалым ауылында қазір салынып жатыр. 15 күн ішінде осы ғимаратты халыққа ұсынамыз. Енді осындай бір жағдайларымыз бар. Содан кейін тағы да жобалық сметалық құжаттамалар дайындап жатырмыз. Спорт алаңдарына енді 22-23 жылдары біз ойлаймыз, оны іске асырамыз деп. Қазіргі таңда жалпы құрылысы жүріп жатқан әлеуметтік нысандар бар ма? Жоспарланған немесе? Әлеуметтік нысандар енді көптен тосқан, бізде халық енді бізден сұрады, көп уақыт сұрап жүрді де, енді қазір облыстық басшылыққа үлкен алғысымызды айтамыз. Бюджеттен қаражат бөліп, енді өзіңіз білесіз ғой, қазір ауылдық орындарда, ауылдық мекендерде жақсы бір бағдарлама іске асып жатыр. Ауыл ел бесігі деген. Сол ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында бізде Ямышев ауылында 250 орындық мәдениет үйі салынды. Енді көптен аңсап жүрген халқымыз, сол дөп-дөкей үлкен ауылдық мекен 1200 халқы бар. Мүлдем мәдениет кешені болмаған, сондықтан осыны бізден сұрағаннан кейін қаражат бізге бөлінді де, қазір осы қараша айында халыққа ұсынамыз, содан кейін енді оның қызығын көретін болады біздің тұрғындарымыз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына тарту деп айтуға болады? Иә, ол енді үлкен, енді біздің мемлекетіміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығы ғой, соның қарсаңында осы ғимаратты
халыққа ұсынайын деп отырмыз. Халық қазір келіп, қарап жүр, көріп жүр. Біздің бірдеме қандай кемшіліктер болатын болса, мына жерін былай істеңіздер, мына жерін осылай істейміз деп енді халықпен ақылдасып, бірлесіп жұмыс жасап отырмыз. Енді мен ойлаймын, халықтың көңілінен шығады деп ол ғимарат. Жалпы балабақша мен мектептерде орын саны жеткілікті ме? Жеткілікті. Жеткілікті. Бізде енді бағана айтып кеткендей 20-дан астам балабақшаларымыз бар, шағын орталықтарымыз бар мектептерде орналасқан. Сондықтан енді қазір бағана айтып кеткендей ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында өткен жылы да мектептерімізде күрделі жұмыс жөндеулерін жұмыс істедік. Осы жылы да үш мектебімізге күрделі жұмыстарды жасадық та қазір енді балаларымыз мектепке келіп жатыр. Енді бағана алдын ала айтып кеткенде көші-қон бағдарламасы бойынша еңбек бағдарламасы бүгін жұмыс істеп жатыр ғой. Сол бағдарлама аясында оңтүстіктен Нұр Сұлтан қаласынан тағы да бір қалалардан облыстардан бізге көші-қон бағдарламасы бойынша жанұялар келіп жатыр. Енді өздеріңіз білесіздер, оңтүстіктен енді кем дегенде бір жанұяда 3-4 бала келеді. Ол енді біз үшін жақсы. Мектептегі балалардың саны бүгінгі таңда бізде көбейіп жатыр. Ол енді жақсы бір әсерін келтіріп жатыр. Мектеп салуға бізге қажеті жоқ. Біз қазіргі мектептерімізді балалармен енді толықтырып жатырмыз осы бағдарламалар арқылы. Жалпы қанша отбасы көшіп келді бағдарламасына? Енді бізде осы 21-ші жылы жоспар бойынша 64 семья. 64 семья, 200-ден астам қандастарымыз, сосын осы жерлестеріміз бізге келіп қоныс аударып жатыр. Жағдайларын жасап жатырмыз. Бағана айтып кеткенде үйлер салып беріп жатырмыз. Содан кейін көтерме ақыларын енді бюджетте қарастырылған ғой, соны да төлеп жатыр. Енді көңілдерінен шығып жатқан сияқтымыз. Жұмыспен қамтып жатырмыз. Өз-өздерін жұмыспен қамтып жатқан жағдайлар бар. Ол кісілер енді кәсіпкерлікпен жақсы айналысады. Содан кейін жер мәселелері бар. Солардың бәрін біздің қолымыздан келгенше қолдау көрсетіп жатырмыз. Осындай жұмыс атқарылып жатыр. Жалпы көшіп келген азаматтар көбіне жаңағы айтып өттіңіз, кәсіпкерлікпен айналысып жатыр деп. Жалпы ауданда қандай бизнес жобалар бар? Бизнес жобалар болғанда енді бізде ауыл шаруашылығы, енді бізде аудан тарихи ауыл шаруашылығымен айналысатын аудан. Сондықтан жер мәселесі бар, содан кейін мал шаруашылығы бар. Енді көбінесе мал шаруашылықпен айналысамыз, содан кейін бағана мемлекет басшысының тапсырмасы бар, облыс әкімінің тапсырмасы бар. Біз енді суармалы жерлерді көлемін ұлғайту керекпіз. Сол себептен бізде осы жылы бизнес жол картасы бағдарламасы аясында екі шаруа қожалық өздеріне инфрақұрылым тартты, свет тартылды. Енді оларға біз осы жылы ол жұмыстардың бәрін атқарып бердік. Ендігі жылы өздері жоспар құрып, өздеріне міндеттеме алып отыр. Мына жерде суармалы жерді ұлғайтып, суаратын агрегаттар алады. Содан кейін екінші шаруа қожалығымыз Даян Саян деген Малбай ауылдық округінде орналасқан. Олар екі жылдың арасында сүтті тауарлық ферма ашамыз деп өздеріне осындай міндеттеме алып отыр. 200 бастық. Сондықтан басқа да енді ауыл шаруашылық саласына алатын болсақ, қазір сыбаға деген жақсы мемлекеттік бағдарлама бар. Сол бағдарлама аясында бізде екі шаруа қожалығы, Қызыл Қоғам ауылында Сабырхан деген шаруа қожалығы бар. Ол 250 бас ірі қара мал әкелді. Біреуі Герифорд 100 бас, сосын 150 бас симментал. Ол ет, сүтті, тұқым. Содан кейін Органик Фуд деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 100-ден астам Герифорд тұқымын әкелді. Енді осындай бағдарламалармен біздің кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары жұмыс жасап жатыр. Мен ойлаймын, қарқынды дамып келе жатыр ауыл шаруашылығымыз. Жалпы жаңағы әлеуметтік нысандарға қайта оралсақ, халықтың жаңағы салауатты өмір салтын ұстану үшін ауданда қандай жағдайлар жасалған? Спорттық алаңдар, жаңағы ашық алаңдар жеткілікті ме?
жалпы жеткілікті. Енді біз қазір облыстық немен білім беру басқармасымен келісіп, облыс басшысы осындай тапсырма берді. Бізге біздің дене шынықтыру мекемелері, әр мектепте дене шынықтыру нелері бар, залдары бар, соларды 19:00-ден кейін сағат кешкі 21:00-ге дейін біздің тұрғындарымыз сол недермен, ғимараттармен пайдалана алады. Оған рұқсат берілген. Содан кейін бағана өзім айтып кеткенде, аудандық орталығымызда спорт кешені бар, үлкен, ол жеткілікті. Балаларымызға да арналған мекемелеріміз бар, ғимараттарымыз бар. Онымен біздің жасөспірім балаларымыз осы салауатты өмірге етіп баулап жатырмыз, онымен жұмыс жасап жатырмыз. Енді бағанаға айтып кеткенде, тағы да осы жылы бізде ауданымызда тағы да екі нысан қосылды. Бағанаға айтып кеткенде, кіші не шағын футбол алаңын біз салып бердік, адам недерге тұрғындарымызға ұсынып, енді қазір сонымен мен ойлаймын, жеткілікті, иә, жеткілікті. Жоспарда бағанаға айтып кеткенде, жобалық сметалық құжаттамаларымыз әзірлеп жатырмыз. Енді ол біздің ауданның күші несі бюджеті жеткіліксіз, сондықтан біз облысқа бюджеттік өтінімді жіберіп, содан кейін енді қолдау болатын болса, бізде тағы да осы спорт нысандары пайда болады ауданымызда. Алдағы уақытта сонда санын арттырмақсыздар, иә? Иә, жоспарда. Абаттандыру жұмыстарына тоқталсақ, жалпы ауданда қандай жұмыстар атқарылды бұл? Абаттандыру, енді көшеттерді отырғызып жатырмыз. Біз енді біздің ауданымыздың өзі ерекшелігі, аудан, біздің аудан жерінде Ертіс орманы резерваты орналасқан. 163 мың гектар қарағайымыз бар. Соның ішінде 63 мың гектар тек қана қарағай отырғызған. Енді несі жақсы. Соған қарамастан өзімізге талап қойдық. Жоспар бойынша осы жылы 2000-нан астам көшеттер отырғыздық. Осы алдымыздағы сенбіде жалпы аудан бойынша біз енді белгіледік. Әрбір ауылдық округта біздің тұрғындарымыз, мемлекеттік мекемелер, өзімізде шығамызда бір 300-ден астам қарағай отырғызып, тағы да бір жақсы бір недер жемісті, жеміс беретін осындай не талдарды отырғызу жоспарымызда бар. Осы сенбі күні осындай жұмысты атқарамыз. Одан басқа санитарлық тазалық деген бар. Енді бізде сенбіліктер өтеді, айлықтар өтеді. Оның бәрі жоспар бойынша жұмыс жасалып келе жатыр. Енді қыстан шыққаннан кейін біз көктемнен бастап ол жұмысты атқарып келе жатырмыз. Қораларымыздың артын тазалап, көшелерімізді тазалап, халықты соған тазалыққа шақыртып, енді әр адам өзінің келе жатып бір қағазды далаға тастап кетсе, оны екінші көріп, баласы көріп, оны соны көргенін жасайды. Сондықтан соған тазалыққа шақыртып, санитарлық тазалықпен енді біз айналысып отырмыз. Техниканы жұмылдырамыз, сенбіліктер өткіземіз, таза жұмалықтар өткіземіз. Өздеріңіз білесіздер ғой, сенбі күні кісілер демалғысы келеді, сосын кейбір мекемелер сұранады, біз жұма күні шығайық, ауылымызды тазалайық деп, сосын оларға рұқсат. Жалпы былай ұйымдастырылып шыққанда сенбіліктер өткіземіз. Жалпы ауданның көркеюі үшін, тазалығы үшін аудан тұрғындары да өздерін белсенділікпен танытуда, иә? Жол жөндеу. Жалпы ауданда, елді мекендерде қанша шақырым жол жөнделді? Күрделі жөндеу жұмыстары бар ма оның арасында? Істеліп жатыр. Өткен жылдан бастап біз жолды істеп жатырмыз. Аудандық маңызы бар жолдарымыздың өткен жылы 60-тан астам шақырымын жөнделдік. Аудандық маңызы жол, енді бұрыннан бері істелінбей келе жатқан жол, 64 шақырым жолымызды тас жолды орнаттық. Енді осы жылы, жаңағы айтып кеткендей, ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында екі ауылымызда, Ямышев ауылда 5 шақырымнан астам жолымызды 5 көшеге төседік. Халық қазір рахметін айтып жатыр, теледидардан да көрсетіп жатырмыз. Сосын Малыбай ауылында 3 шақырымдай жолды 4 көшеге тас жол салдық. Ол енді үлкен жұмыс. Мүлдем болмаған, асфальтты көрмеген тұрғындарымыз қазір асфальтты көрді ғой, енді бірақ та ауылда асфальт болу керек. Сондықтан міндетті түрде біз ондай жағдайды жасап, қолдау көрсеткеннен кейін оның бәріне рахметін айтып отыр. Одан басқа енді біз тағы да бір рахмет айтып кететін бір жағдайымыз бар.
бізде Мерғалым ауылында енді халқының енді сондай бауырмалдығы ауылын сондай жақсы көріп сүйгенін арқасында ғой, өздері ауыл болып кіреберіс жолдарын бір шақырымнан астам жолын көтеріп жөндеп алды. Мемлекетке, мемлекетке қарамай, біздің қаражатқа тоспай, өздері осындай шешім қабылдап, шаруа қожалықтары бар, сол жердің белсенді тұрғындары бар, ауылдық округ әкімімен бірге бас қосып, ана жерден техниканы жұмылдырып, бір жарымнан астам шақырым жолдарын жөндеу болды. Ол да бір үлкен көрсеткіш, ол енді жауапкершілік, енді бәрін айтып отырмыз ғой, осы 30 жылдық тәуелсіздігімізді енді мерейтойы болып жатыр. Соған да арнап өздерінің өз ауылдарына осындай бір жақсы бір істі етіп отыр соған енді. Басқаларға үлгі болатын деп айтуға болады. Басқаларға үлгі, ол енді керемет, рахмет айтамыз сол ауылдың тұрғындарына. Жалпы жолды жөндеу жұмыстары қандай елді мекендерде жалғасын табады деп жоспар бар? Жоспарымызда енді бізде Аққулы ауылдық округында өткен жылы ауыл ел бесігі бойынша 8 километрдан астам жолымызды істетіп алғанбыз. Одан басқа тағы да бір 12 жобамыз бар. Содан кейін ендігі жылы біз Бесқарағай ауылында, Қысылағаш ауылдық округында ауыл ел бесігі аясында тас жолды салуға жоспарымыз бар. 4 көшемізді істейміз. Содан кейін мектебімізге күрделі жөндеу, сосын жарықтандыру мәселесі. Екінші ауылды мекеніміз ол Жамбыл ауылы, енді мына республикалық жолдың қасында орналасқан ауылдық мекен. Сонда да біз жолдарымызды жөндеуге жоспарлап отырмыз. Мәдениет үйіне күрделі жөндеуден өткізуге жоспарымыз бар. Тағы да осындай жұмыстарды атқарып жатырмыз. Енді 2024 жылға дейін бізде енді жобаларымыз, жолдың жобалары енді жоспарда бар. Жалпы жаңа атап өттіңіз, өз сөзіңізде жарықтандыру мәселесі деп, елді мекендерде бұл мәселе қаншалықты шешілуде? Енді біз қазіргі кезде осы енді қыс келе жатыр ғой, күн кеш ерте түседі, енді қауіпсіздік мәселесі бар. Сондықтан жарықтандыру мәселесіне біз өте жақсы көңіл бөліп отырмыз деп мен ойлаймын, санаймын. Халықпен де біз енді қазір Instagram желісі бойынша, Facebook-пен, халықпен күнделікті байланыстамыз. Кейбір жерлерде шамның жанбай жатқан жағдайы болса, жеткіліксіз болып жататын болса, бізге тікелей хабарын береді де, содан кейін біз енді өз тарапымыздан сол мәселені шешуге тырысамыз. Қазір сондай күрделі проблема жоқ деп мен ойлаймын, бірақ та модернизация өткізу керек. Енді жарықтандыру мәселесі бұрыннан келе жатқан ескі шамдарды жаңаға ауыстыру мәселесін жүргізіп жатырмыз. Сондықтан енді ол мәселе күнделікті бақылауымызда, сосын жоспарлы біз келе жатырмыз. Тұрғындардан шағым жоқ, жарықтандыру мәселесі. Сонда шағым жоқ, бірақ та ұсыныстарын өздері енгізіп отырады. Ана жерде бізде, мына жерде жеткіліксіз, или ана жерде шағымыз сөніп қалды дейтін болса, біз енді жедел түрде ол мәселені қалпына келтіруге тырысып отырмыз. Жалпы тұрғындардың қауіпсіздігі үшін бейнебақылау қаншалықты қамтылған аудан? Бейнебақылау бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Енді біз аудандық маңызы бар жолдарға қазір осы жылы 2 бейне камера орнаттық. Одан басқа ауылдық округта бізде Аққулы енді үлкен ауылдық мекен ғой, 3000-нан астам тұрғыны бар. Жаңадан 5 бейне камера орнаттық та, басқа ауылдарда енді орнатып жатырмыз. Қазіргі таңда енді 100-ден астам бізде камера, бейне камералар бар. Оны білім беретін салаларды санамағанда, оны енді білім беру саласында кем дегенде бір мектепте 3-4 камера, бейне камералар орнатылған. Сондықтан қазіргі таңда бізге ол жеткілікті, бірақ та онымен тоқтамай жоспарымызда алдағы уақыттарда оны орнатуға біздің жұмыс санын арттырамыз. Жалпы кез келген азамат үшін жаңағы әсіресе елді мекендерде өзекті мәселелердің бірі бұл ауыз су мәселесі. Бұл ретте ауданда қандай шаралар атқарылған? Қанша пайызы аудан тұрғындарының сумен қамтылды? Бүгінгі таңда біздің ауданымыздың 9200-ден астам тұрғыны таза ауыз сумен қамтылған.
ол енді 9 ауылдық мекенмен 6 ауылдық мекенде біз шағын блок модульдер орнаттық. Алдағы уақытта енді осыны санағанда біздің тұрғындарымыздың қамтылған таза ауыз сумен қамтылған пайызы 80%. 80%. Алдағы уақытта бізге енді тапсырма қойды. 2024 жылға дейін біз жоспарлап жатырмыз. Бүгін 9 жобалық сметалық құжаттамамыз әзірленіп тұр. 2022 жылы біз Мерғалым ауылы мен Баймолдин ауылына су құбырларын орнату жоспарымызда. Қазір конкурстық барлық процедуралар өтті. Мердігерлер қазір анықталып, ендігі жылы біз өткіземіз. Жалпы жаңа айтып өткен 80% ауыз сумен қамтылған деп, 100% көрсеткішке қашан жетесіздер ойлайсыздар? Біздің жоспар бойынша енді 23 деп үміттеніп жатырмыз, 23 жыл деп. Бағанаға айтып кеткендей, су құбыры жоқ ауылдық мекендерге бізде жобалық сметалық құжаттама әзірленіп дайын тұр. Енді әрі барса 24 жылы 100% біз қамтимыз. Таза ауыз сумен біздің тұрғындарымызды. Түсінікті, рахмет. Абзал Әбілхақұлы бүгін студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап бергені үшін алғысымызды білдіреміз. Өкінішке орай уақытымыз шектеулі. Жалпы алдағы уақытта Ақмола ауданы бұдан әрі көркейіп, гүлдене түседі деген сенімдеміз. Үлкен рахмет. Енді үлкен Қазақстанымыздың ата-бабамызбен аңсаған тәуелсіздік мерекесі қарсаңында бізді шақырып жатырсыздар. Сондықтан енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздердің хабарларыңызға шығармашылық шабыт, жағымды эфирларыңыз көп болсын. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Бүгінге осы, келесі сәрсенбі кездескенше аман сау болайық.